Медикер компаниясы М-спорт брендімен медициналық спортты дамытуға ден қойды. Осылайша орталық еліміз бойынша алғаш болып осы салада сапалы қызмет көрсетуді қолға алды. Енді спорт саңлақтары өз мамандарымыздың көмегіне жүгіне алады. Яғни ақхалаттылар Европаның үздік тәжірибесіне сүйене отырып ем-дом жүргізеді. Спорттық медицина Европада дамыған, онда спортшылар ғана емес, қарапайым тұрғындар да кәсіби мамандардың көмегіне жүгінеді. Өйткені бұл сала травматология, ортопедия сияқты бірнеше бағыттың басын біріктіреді. Кәрі құрлықта кеңінен дамыған емдеу тәсіліне біздің елде де сұраныс бар. Спорттық медицинаны қалыптастыру мақсатында Медикер орталығы таңдалған. Диетология будет присутствовать. Диетология міндетті түрде болады. Бұл маңызды фактор. Тек спортшыларға ғана қатысты емес. Біз диагностика жасау үшін заманауи құрылғыға тапсырыс бердік. Ол арқылы адам бойындағы майдың, бұлшық еттің калориясын білеміз. Жүрек қағысын зерттейтін көп функционалды құрылғы келуі тиіс. Тұрғындар бұл орталықта Европаның ең үздік дәрігерлерінің көмегіне жүгіне алады. Мұндағы жұмыс тәсілмен Бавариялық емхананың бас дәрігері танысып та үлгерді. Нильс Наваки ай сайын Астанаға келіп, мамандармен тәжірибе алмасып, білген түйгенімен бөліседі. Кез келген аурудың алдын алу үшін дұрыс диагностика жасалу керек. Кейін оңалту сауықтыру жұмыстары жүргізіледі. Классикалық медикаментоздық, инваздық емдеу тәсілдерін қолданған дұрыс. Психологтың көмегіне жүгінген жөн. Адамдар көп жағдайда тәжірибелі маманның кеңесінен бас тартып жатады. Орталық мамандары спорттық аяқ киімдерді жеткізумен де айналыспақ. Тапсырыс берушінің өлшемдері Астанада қабылданады, кейін Германияға жіберіледі. Сөйтіп бізге дайын өнім жеткізіледі. Мамандардың айтуынша дұрыс таңдалған сапалы аяқ киім омыртқаға, ұршық буынға зиян келтірмейді. Әсел Тұмашқызы, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астана.